Assalamu alaikum qazaq eli. Eurasia 1-ci arnasında bastı jañalıqtar aqparatlardıñ aytamanı qalım kelmen. Äwel al-qissasından bastayın. El qorğaytıñ jawıngerler özlerini atıp öltürüp jatır. Ulttıq ulanıñ sarbazı özinin basına oq atıp köz jumdı. Äskerden qaşıp adam sabağan jigit jazasını aldı. Däulet Turlıxanovtıñ ulına qılmıstıq kodeks boyunşa hüküm kesildi. Депутаттың баласы қамала ма? Әскерден қашуы бойынша жазасы қандай? 2 триллион теңгені қайда жібергенін өздері білмейді. Ақша сұрай келген ажар ғиниятты депутаттар түтіп жеді. Қайда кетті 1 триллион? Қалтаға кетті ма? Кімге кетті? Жемқор осы жерде отырған шығар. Мәжілісмендер мәнсіз жоқ мәмсіске бюджеттен ақша беру былай тұрсын, қылмыстық іс қозғап тексеру керек дейді. Sonda bunu kim reddeydi, kim bağalaydı? Kim oyuna gelgen bağasını koya verme, bulay bolmaydı o. Tarımız tar bolmay şıktı. Bizdiñ älde qanday qılıp jep jürgen dändi dakılımız şıganak Bersiyiptiñ şıgarğan sort emes eken. Aul şaruaçılık stansiyasına tapsırğanımızda ol tarının sırağı ötip ketken, odan tuxum şıqpaydı dedi. Qazir sonduqtan ol aq tarı joq. Eñbegerinin ataqtı aq tarısı bayağıda joyılıp ketken deydi. Sonda biz ne jep jürmiz? Tağı da sarbaz ölümü. Bul jolu ulttıq ulan jawıngeri öz-özünü atıp tastadı. Qayğılı jağday ötken tünde saat 2-ler şamasında bolğan. Qazirgi waqtta oqiğanın mänjayın anıqtaw üşin tergeu amaldarı jürüp jatır eken. 9-cı kazanında saat tüngü 1-den 20 ketkende Temirtau qalasından şaqırılğan 66-36 äskeri bölümünün sarbazı öz basına oq atıp köz jumğan. Osı waqtta ol kezekşi bölümşenin quramındağı qızmette edi. Ulttıq ulan sarbazının ölümine qatısta qızmettik tergeu bastaldı. Däulet Turlıxanovtıñ ulı hükümetke 1 milyon 700 000 tenge aypıl töleydi. Er adamnıñ basın dopşa tewip, äyelin jıdırıqpen urğanın quny bul. Bugün Nurasıl Bolatqa qatısta sot hükümi şıqtı. Сот үкімімен Нұрасыл Болат қылмыстық кодекстің 107-ші бабының 2-ші бөлігі 1-ші және 5-ші тармақтарында көзделген қылмыс жасаған үшін кінәлі деп танылсын. Оған жаза түрінде 1 миллион 700 мың теңге айыппұл тағайындалсын. Бұдан бөлек депутаттың Жуан Жұдырық ұлы ерлі зайыптылардың екеуіне де 500 мыңнан адвокаттық қызметке 1,5 миллион теңге және мемлекеттік бажға 10 мың теңге төлеуі тиіс. Айта кету керек, мәжіліс депутатының ұлы ақпан айында дауға қалып еді. Алматылық адвокат Черновты соққыға жығып, араша болған келіншегінде оңдырмай сабаған. Ол кезде Нұрасыл Болат ұлттық ұланда әскерде жүрген сарбаз болатын, бірақ офицерлер демалыста деп құтылды. Қарағанды облысында 2 баланың өмірін жалмаған жұмбақ жайттың жай жапсары әлі белгісіз. Комиссия әлеуметтік мекемені тексеруді аяқтаған, алайда тергеу жалғасып жатыр. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, 2 ай бұрын ерекше балаларға арналған орталықта 2 бала уланып көз жұмып, 12-сі ауруханаға түскен еді. Қазір тәрбиеленушілер әлеуметтік орталыққа оралған. Балалардың денсаулығын жіті бақылауда, деді министр Ажар Ғиният. Министерство здравоохранения. Министрлік балалардың денсаулығына ғана жауапты. Біз науқастардың денсаулығын бақылауда ұстадық. Балалардың не себепті уланғаны жайлы тергеу жүріп жатыр. 2 миллиард теңге қайда кетті? Үкімет сағатына бюджеттен ақша сұрай келген Ажар Ғиниятты депутаттар түтіп жетті. Даудың басы сол баяғы мәнісі түсініксіз мәмісі. Жиналған қаражаттың кімнің қалтасына кеткенін анықтамақ болған халық қалаулылары жемқор осы залда отырған болар деп айналасынан күдіктенді. Ал мәжілісмендердің бірі отырысқа үйіп төгіп дәрі әкепті. Парламентте біреу ауырып қалды ма? Анық-қанығын әріптесім айтады. Министрлік бекіткен талаптарға бағынбай мәмістің жүйесіне тіркелмеген азаматтарды көлік жүргізу құқығынан айыру керек. Себебі қор өз міндеттемелерін болашақта толық орындай алмауы мүмкін. Мәжіліс мінберінде осылай деген денсаулық сақтау министрінің дерегінше, бүгінде елімізде 3 миллионнан астам азамат базаға енбеген. Қалтасынан жырып қаражат төлегісі келмей жүргендердің 800 мыңының әл-ауқаты жақсы, тұрақты жұмыстары бар көрінеді. Ал 1,5 миллионға жуығы ауыл тұрғындары екен. Олардың басым көпшілігі жұмыссыз деген министр бюджет есебінен осал топтардың қаражатын төлеуді ұсынды. Ауылдық жерлерде көбіне тұратын шамамен 1,5 миллион адам бюджеттік қаражат арқылы сақтандырылуы керек. 2026 жылға қарай бұл халықтың кемінде 95% қамтуға мүмкіндік береді.
Тағы да министрлікке бюджет есебінен қаржы бөлуді сұрап келген Ажар Хиниятты депутаттар қолдамады. Керісінше, осы уақытқа дейін берілген ақшаның сұрауын сұрап, сұрақтың астын алды. Халықтың еміне тікелей жұмсалуы тиіс қаражаттың 1 триллионға жуығы қорға түспеген. Осылай деген депутат Асхат Аймағамбетов жиналған қаражаттың жартысы өзге бағыттарға жұмсалып кеткенін ашық айтты. Мәмс идеясын беделі түсіп, тіпті осы жүйеге сенбегендіктен біршама адам осы жүйені жоюды талап етуде. Медицина қызметкерлерінің жалақысын көтеру міндетін орындағанда, министрлік оны бюджет есебінен ғана емес, осы мәлімісте жиналған қаражат есебінен де жүзеге асырды. Бұл да мәлімісте жиналған қазақстандықтардың еміне тікелей жұмсалуына тиіс жүздеген миллиард теңге болды. Осы ретте жемқорлықпен жүйелі түрде күреспесек, мемлекеттік саясаттың бәрі құрдымға кетеді деген депутат Бақытжан Базарбек министрліктің жұмысын сынға алды. Оның айтуынша, әлі күнге дейін медициналық көмек алып жүрген марқұмдар бар дейді арамызда. Яғни негізсіз тізімдер қолдан жасалып, қаражат өзгенің қалтасына түсуде. 19 жыл 291 миллион теңге, 20 жыл 240 миллион теңге, 22 жыл 403 миллион теңгеге мынау осы айтқанда мертвые души, двойная оплата, накрутка арқылы, мына бюджетке үлкен шығын келтіріліп отыр. Қайда кетті? 1 триллион. Қалтаға кетті ма? Кімге кетті? Біз жемқорлықтан бастауымыз керекпіз. Кім біледі? Жемқор осы жерде отырған шығар. Бюджет қаржысынан бөлек отырыста сақтандыру қорының сапасы да сөз болды. Халық ай сайын қаржы төлегенмен де жеке клиникалардың есігін жағалап жүр дейді депутаттар. Өйткені ауырып барған адам апталап, айлап дәрігерді күте алмайды. Ал өз есебінен ем алуға көпшіліктің қалтасы көтермейді. Қазақстандағы биліктің қайнар көзі болып табылатын халықтың нақты қазір шешуді талап ететін бір қатар мәселелері бар. Өйткені кез келген салада біз шешімді Астананың сол жағында, сол жағалауында қабылдағанмен онымен өмір сүретін халық екенін ұмытпауымыз керек. Жеке клиникаларға баруға мәжбүр болады азаматтар емделуге. Бірақ ол жақтағы бағаларды естіген кезде адамдар ауруын ұмытып қалатын жағдайға жетеді. 5 жыл бұрын енгізілген қордың жұмысына қатысты мәселелерді тыңдап, сауалдарға жауап берген денсаулық сақтау министрі 2026 жылға қарай 700 мың адамды мәмс жүйесіне енгізу жоспарланып отырғанын айтты. Осы арқылы жүйедегі олқылықты реттемек. Сондай-ақ Хиният мемлекет пен жұмыс берушілердің жарналарының мөлшерлемелерін кезең-кезеңмен арттыруды ұсынып отыр. Жанар Арғынова, Әсет Нұрғалиев, Еуразия бірінші арнасы. Елімізде қызылша дерті дендеп тұр. Науқастардың 80%-ы 14 жасқа толмаған бала. Бас санитариялық дәрігер Айжан Есмағамбетованың сөзінше, инфекцияны 7,5 мыңнан астам адам жұқтырған. Эпидемиялық жағдай Алматы, Шымкент қалаларында асқынып тұр. Кәмелетке толмаған пациенттердің 70%-ы қызылшаға қарсы екпе алмапты. Олардың ата-аналары вакцинадан бас тартқан. Вице-министр кеселден сақтанудың бір ғана жолы бар. Ол уақытылы екпе алу дейді. Қызылша еліміздің барлық өңірінде тіркеліп жатыр. Соңғы есеп бойынша 7540 адам тіркелді. Оның көпшілігі балалар. Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан және Абай облыстарында жағдай қалыпты. Мұнда тіркелген науқастар аз. Қазір бірге толмаған бүлдіршіндерді көпшілікке шығармаған жөн. Екпеден бас тартқан ата-ана көп. Қорықпауға шақырам. Түрлі аурудан тек вакцина ғана қорғайды. Ақ тары неге сары? Атақты дәнді дақылдың қайда кеткенін білмейді екен бәрі. Біз әлде қандай қылып жеп жүрген тарымыз баяғы тары болмай шықты. Кезінде атағы кеңес одағына шыққан шығанақ берсейіп сұрыптаған түрі жойылып кетіпті. Гектарына 201 центнерге дейін таралған еңбегерінің ерекше дәнін ешкім сақтап қала алмаған. Әріптесім Ақбаян Сұлтанмұратова сонда біз тары деп не жеп жүргенімізді біліп қайтты. Даңқты дейхан Шығанақ Берсиев Ақтөбенің ойлауданда дүниеге келген. 1938-39 жылдары тұқымды қолдан сұрыптап, әр гектарынан 201 центнер өнім алады. Қарапайым ауыл шаруасының еңбекқорлығы бүкіл одаққа таралады. Бүгінде тары Ақтөбенің бренд дәмі. Бірақ біздің жеп жүргеніміз Шығанақтың әйгілі ақтарысы емес, оны ешкім сақтап қала алмапты. Шығанақтың ақтарысы біздің үйде болды, бірақ біздер жаңағы ауыл шаруашылық станциясына тапсырғанымызда ол тарының сұрауы өтіп кеткен, одан тұқым шықпайды деді. Қазір сондықтан ол ақтары жоқ деп айтуға болады. Ақтарын сақтап қала алмағасын ақтөбелік селекционер ғалымдар 2006 жылы Шығанақ Берсиев деп аталатын жаңа сорт шығарды. Одан бөлек Яркая 6 деген сұрпы да бар. Диқанның есімімен аталатын ауыл шаруашылық колледжі осы Яркая 6-ны сынап көрген. Оны Шығанақтың әдісімен баптапты. Нәтижеміз жаман болған жоқ. Мысалы, бақылаумен салыстырғанда суармай еккен жерде 8 центнер, ал суармалы еккенде біз 27 центнер өнім алдық. Ойылдықтардың дастарханынан тары үзілмейді. Ауылда келдекке барып, тары қуыруды білмейтін келіншек кемде кем.
Тарын әзірлеудің өзі үлкен процесс, оны дайындап, толық дастарханға келгенше 2 сағат уақыт керек екен. Қазір біз Ақзира апайдан сұрап көреміз. Саламат апай, сіз қазір не деп дайындап отырсыз? Бұл енді суды қайнатып дайындап отырмын. Қазір тарыны саламын. 45 минут қайнатамын. Сосын сүзіп алып қуырамын. Сосын арға келік есаппен түйеміз. Ағзира апа зейнеткер, бірақ қол қусырып қарап отырмайды. Ауылдағы белсенді әжелер клубының мүшесі. Қоғамдық жұмыстан қолы қалт еткенде тары қуырып сатады. Өзгелер бір банкасын 1300 теңгеге сатса, Ағзира апаның бағасы 1500 теңге. Бағасы қымбат, өйткені қолмен түйеді. Мен тары қуырғаныма 42 жыл болды. Мен 19 жасымда тұрмысқа шықтым. 20 жасымнан бастап тары қурдым. Тараздан келін алдым. Келінім 23-те. Сол келіп бір айдай болды, үйренді. Олар тарыны білмейді екен таразақта. Келінім мен қазір талқанды керім көреді. Ойылдың дәмді тарысына Ақтөбенің ауыл аймағы ғана емес, көрші Орал, Атырау мен Ақтау жақтан да сұраныс үлкен. Ауылдағыларға тапсырыс беріп, арнайы таксимен алдыратындар да көп екен. Тарының отаны саланатын ойылда оның өзінен түрлі тағам дайындайды. Мысалы, 14 тағам дайындайды. Соның бірі мына біздің қолымыздағы қазы майсөк деп аталады. Бұған қазының бетінен қалқып алған майға бұқтырады. Ол өте сіңімді тамақ болып саналады. Ойыл ауданында тар өсірумен 3 шаруа қожалығы айналысып отыр. Биыл 700 гектар жерге дән сепкен. Гектардан 8-9 центнерден өнім алыпты. Әкімдіктегілер шығанақтың ақтарысының дәнін әлі іздестіріп жатыр. Біреуде сақталыпты деген әңгіме шыққан. Бірақ оның жарамдылығын зерттеу үшін уақыт керек. Ақбай Сұлтанмұрат, Марат Ақаржанов, Еуразия 1-ші арнасы, Ақтөбе облысынан. Одан да басыңды ұмытпайсың ба? Отыр, екі. Айт бізде күлейік. Бағаңды қарындашпен қоям. Бізге осында ең танымал тіркестерді үйреткен ұстаздар мерекесі қарсаңында халықаралық саммит өтіпті. Оған өзіміздің 2500 мұғалім мен әлемнің түкпір-түкпірінен Нобель сыйлығын алған шетелдік ұстаздар қатысып тәжірибе алмасыпты. Сонша апай мен ағай жиналып не талқылады екен көрейік. Nobel Fest халықаралық саммитіне ғаламның әр түкпірінен ең мықты 15 ұстаз келді. Солардың бірі америкалық Акаш Пател. Оны былтыр Time журналы жылдың жаңашыл педагогы деп таныпты. Себебі пандемия кезінде жұмысын тоқтатпай онлайн түрде ұстаздық еткен. Оның дәрістеріне әлемнің 150 елінен миллионнан астам оқушы қосылыпты. Акаш Астанада халықтар арасындағы достық пен татулық және бейбітшілік идеясын жас буын санасына сіңіру мәселесін тілге тиек етті. It's my first time in Kazakhstan. Қазақстанға алғаш рет келіп тұрмын. Nobel Fest керемет ұйымдастырылған әлемдегі әр материктен ең үздік ұстаздар жиналды. Бұл қазақстандықтар үшін үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Мұнда айтылған идеялар мен ой-пікірлер қазақстандық оқушылардың білімін арттырады, танымын тереңдетеді, қазіргі ғаламдық мәселелерді шешуге көмектеседі деп ойлаймын. Сондай-ақ мамандар жасанды интеллект, ауа райының өзгеруі, GPT-дің бізге қандай пайдасы бар, келесі пандемия қалай әсер етеді тәрізді тақырыптарды талқылады. Шетелдік сарапшылардың арасында Нобель сыйлығының және ғылым саласындағы Оскар сыйлығының иегерлері де бар. Айта кетейін, отандық педагогтер де ұрпақ тәрбиелеу ісінде аянбай тер төгіп жүр. Мұны ескерген халықаралық ұйым бірнеше ұстазға Global Teacher Prize сыйлығын табыстады. Марапатталғандардың бірі Шолпан Қадырова білім беру саласында 30 жылдан бері қызмет етіп келеді. Оның сөзінше, мұндай іс-шаралардың маңызы зор. Қазақстандағы мықты-мықты бизнесмендер қолдап жатса, жыл сайын өткізуге болады. Неге? Себебі әлемдегі дағдылар, білім қатты өзгеріп жатыр. Сондықтан жыл сайын өзгеріске біздер үйренуіміз керекпіз және де сол өзгерістерді мектепке алып келуіміз керекпіз. Халықаралық саммитке отандық өнертапқыштар да келіп, жобаларын көпшілік назарына ұсынып отыр. Мәселен, мынау ақылды үйдің макеті. Мұнда дыбысты және қимыл қозғалысты сезетін сезімтал құрылғылар орнатылған. Яғни, бұларды энергия үнемдеуге және тағы басқа мақсаттарға пайдалануға болады. Толығырақ ұйымдастырушылардан сұрайық. Еңбек сабағы дейміз ғой. Сол сабақтың орнына қолдануға болатын заттар әкеп отырмыз. Мысалы, оған кіретін робототехника наборлары және де көріп отырғаныңыздай 3D принтер, ағашқа ою өрнек салуға болатын құрал жабдық әкеп отырмыз. Компания бұл құрылғыларды Қазақстан халқына қорының қолдауымен ауылдардағы 90-ға жуық мектепке таратқанын айтады. Әлі де елді мекендердегі 170-тен астам мектепке жеткізу жоспарда бар екен. Яғни ауыл балаларының робот құрастыру және IT салаларына қызығушылығы артып, өнертапқыштық қыры жетілмек. Алпамыс Файзолла, Мақсұт Сарабаев, Еуразия 1-ші арнасы. Алматы облысында зорланған егіз сәбилерге қатысты тағы бір сұмдықтың беті ашылды. Күдікті деп танылып қамауға алынған бүлдіршіндердің өгей атасы мен әжесі өз қыздарына да көресіні көрсеткен екен. 2 жыл бұрын 7 жастағы балдырғанның жыныс мүшесін көсеумен күйдіріп азаптаған көрінеді.
Бул тууралуу өңүргө арнайы барган балалар омбудсмени Динара Закиева мәлімдеді. Айтуынша, мындай қадамға олар зорлық белгілерін жасыру үшін баруы мүмкін. Бірақ неге екенін қылмыстық іс қажетті баппен қозғалмай, қатыгез шеше айыппұлмен ғана құтылған. Ал еркек тіпті ескерусіз қалыпты. Жақында болған жағастатар жағдай сол жаза қолданбағанның кесірі деп отыр. Сот ата-ана құқығынан айыру туралы өтінішті қайтарған, қамқоршылық істі соңына дейін жеткізбеді. Нәтижесінде бала үйден оқытуға ауыстырылды және бұл сұмдық жағдайда ол тағы 2 жыл өмір сүрді. 2 жыл бұрын кінәлілер азаптау бабы бойынша жазаланып отырғызылса, 3 баланы құтқарып қалуға болушы еді. Осыған байланысты тексеріс жүргізілуде және осы заң бұзушылықтарға жауапты тұлғалардың бәрін жауапқа тарту үшін біз мемлекеттік органдармен жұмыс істеп жатырмыз. Еске салайық, дүйім жұртты дүр сілкіндірген Балқаш ауданындағы оқиға жайлы өткен аптада белгілі болды. Небәрі 3 жастағы егіздерді әжесінің азаматтық некедегі күйеуі 9 ай бойы зорлап келген. Аналары арыз жазған соң 40 жастағы қаскөй мен жұбайы қамауға алынды. Қорланған қос қыз ауруханаға жеткізіліп, екеуіне де ота жасалған еді. Соңғы 1,5 жылда елімізде 58 бала тұрмыстық зорлық зомбылыққа ұшыраған. Олардың арасында зорланғандар да, аяусыз соққыға жығылғандар да бар. Бұл жөнінде Ішкі істер министрлігі тергеу департаментінің аға тергеушісі мәлімдеді. Оның сөзінше, қазір мұндай қылмыстар дағдарыс орталықтарында тергеледі. Бұл жоба өткен жылдың сәуір айынан бері жүзеге асып келе жатыр. Осындай әлеуметтік мекемеде бұған дейін 81 іс тергеліпті. Соның 58-і кәмелетке толмағандарға байланысты екен. Связанные с сексуальным насилием. Жыныстық зорлық зомбылықты көбіне жақын адамдар істейді. Сондықтан дағдарыс орталығында жәбірленушілер қажетті азық-түлікпен, киіммен толықтай қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ оларға медициналық, психологиялық көмек көрсетіледі. Бұдан бөлек заңгерлер және әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау инспекторлары да жұмыс істейді. Ал балалар мектеп бағдарламасына сай оқытылады. Елімізде 9 айдың ішінде алаяқтар отандастарымызға 37 миллион рет қоңырау шалды. Абырой болғанда арамзылардың телефон нөмірлері дер кезінде бұғатталған. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған Ішкі істер министрі осындай есеп берді. Сондай-ақ заңсыз 16 мың сайттың жұмысы тоқтатылған. Ержан Сәденовтің сөзінше есірткімен күрес қарқыны да күшейген. Жыл басынан бері 31 тоннадан астам есірткі тәркіленіп, оны дайындайтын 39 зертхананың көзі жойылған. Кездесу соңында президент Ішкі істер министріне құқықтық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздік деңгейін одан әрі арттыруға бағытталған бірқатар тапсырма берді. Бүгінгі күнде жағдай тұрақты. Аса ауыр қылмыстардың жалпы мүлік қылмыстар, жеке басына бағытталған қылмыстар бойынша қылмыстар азаюы, оның ашылуы жақсарды. Президентке жасөспірімдер қылмысы бойынша, оларды қорғау бойынша атқарылып жатқан жұмыстар бойынша баяндады. Ал президенттің жолдаудағы тапсырмаларын іске асыру үшін құқықтық заңнамаларға өзгеріс енгізуден бастау қажет. Сондай-ақ еліміздің дамуын жан-жақты зерттеп жүрген ғалымдарымыздың сараптамаларына көңіл бөлінген жөн. Депутат Үнзила Шапақ осылай дейді. Халық қалаулысының пайымынша президент айтқан ел экономикасын көтерудегі маңызды сала туризм мен өнеркәсіпті дамытуда бизнесмендерге қолдау көрсетілуі тиіс. Осындай біздің алдымызға қойып отырған саясатқа да өздеріндік зерделеу жобаларын анықтап бере алатын ғалымдардың көп шетелге шығып кетіп жатыр ғой. Себебі неде? Себебі белгілі деңгейде еңбек бағаланбағанның нәтижесінде. Міне осы мәселелердің бәрі шешіліп жататын болса, жолдауда көрсетілген басты бағдарлар тез арада іске асырылу мүмкіндігі бар. Түстіктен теріскейге көшкеледі, көшкен сайын сағынады өскен өлін. Мемлекеттік бағдарламамен солтүстікке қоныс аударғандар қайтадан кетіп жатыр екен дегенді жиі естейміз. Бәленбай миллиард бөлінген бастама шынымен бір тиім болғаны ма? Сонда кім кімді алдап жүр? 100 рет естігеннен бір рет көрген артық деп теріскей бетке барып, біздің тілшіміз көштің басында келгендердің үйінде қонақ болды. Солтүстік Қазақстан облысына Мамлют деген аудан бар, сол ауданға кіретін Бике деген ауылға келіп отырмын. 2016 жылы дәл осы бағдарлама басталғалы бері бұл ауылға 10 шақты отбасы көшіріліп әкелген. Біреуі мал шаруашылығымен, біреуі егін шаруашылығымен, енді бірі бюджеттік қызметке орналасып өмір сүріп жатыр. 2016 жылы көшіп келген жылдары бізде әкім отынымызды әперді, жолдасымды жұмысқа орналастырды. Енді жағдайымыз жаман болған жоқ. Ғазиза Сүттібаеваның жолдасы ауыл әкімдігінде жап-жақсы істеп жүрген жұмысынан айырылып қалған. Сондықтан басқа өңірге қоныс аударғысы келіп жүргендерін айтып қалды. Жан жақтан
оңтүстіктен адамдар көшіп келіп атыр ғой сіздерге. Әй, келгені жоқ. Олар келе кете ғой. Келе де кетеді ғой. Закер, Закержан, Закержан. Жаңадан көшіп келген көшіміз ғой. Жоқ, олар қашан келді? Зор ілтипатпен айтып тұрған Закержан ағамыздың үйі міне тұр. Ол кісі мында Қордай өңірінен, Қордай ауданынан көшіп келген екен. Есть минусы. Какие минусы есть? Минусы? Ну здесь холодно очень. Закир Лиров алғаш келгенде 10 бұзау сатып алған, 5 жылда 100 бас қапты. Земли у нас нет, вот плохо. Бізде жер жоқ, сол жағын. Малыма шөп орып, бидай егетін жер жоқ. Оның бәрін сатып алу ақша. Менің қалғым келмейді. Я көктемде осында көшіп келдім. 5 бала шағам бар. Болашақта Құдай қаласа тағы да бір перзентіміз болады. Қуаныштымыз. Осы ауылдың оқушыларын санын көбейту мақсатымыз. Ең көп класс осылар. 6 оқушы. Сіберіңдер. Енді басты алаңдайтын мәселе ол бізде мектептегі оқушы саны 9 жылдыққа жабылу қаупі жыл сайын тұрады. 10 мен 11-де бір-ақ оқушы оқыған кездер болды. Қазір солтүстік Қазақстанда көшіп келушілерге арнап баспана салмайтын болған ауылда бар бос үйлерді сатып алады. Ал бұл Покровка деген ауыл. Мұнда да біраз отбасылар оңтүстіктен көшіп келіп өздерінің кәсіптерін дөңгелетіп жатыр. Соның бірі Нұриддин мырза. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Мен бірінші болып келдім. Одан кейін менің артымнан 4 отбасы келді тағы. 13 бас бұзау. Сиыр қанша? Сиыр, вообще 11-ді 4-тен сатып жібердім, 7 қалды қазір. Бірақ жаңа айтып қалдыңыз, уақытша қой қайтамыз ғой деп үйге. Енді білмейміз ғой, сосын не болатынын. Кішкене байып ап, сосын кейін елге қарай қайтқымыз келеді ғой, иә. Енді ата-анамызды сағынамыз, барғымыз келіп тұрады. Екеуінің 3 баласы бар, ауылда мал дәрігері. Алдында малы, астында көлігі, басында баспанасы бар. Бірақ бір нәрсе ұнамай қалса, қайтып кету қиын емес. Көшіп келген адамның 10-ның тым болмаса 6-ауы қалып, 4-ауы көшіп кеткеннің өзінде де бұл біз үшін бір жақсы жетістік деп ойлаймын. Биыл қандастармен қоса алғанда өңірге көшіп келгендер үшін 2 миллиард теңге бөлініп отыр. Салыстыру үшін айта кетейін, бұған дейінгі 6 жылға бөлінген қаражат көлемі 3 миллиард теңге. Бүгінгі күні біз 2025 адамды көшіріп келді. Атада жылдың аяғына шейін қазір құжаттарын дайындап жатыр, не етіп жатыр, тағы бір 400-дей адамдай келеді. Сонда көш енді қарқын алуы тиіс, бірақ байқағанымыздай оңтүстіктен солтүстікке бағытталған көш айналып қайтып кетпесіне де кепілдік жоқ. Сондықтан көшіп келушілер де өз жауапкершіліктерін сезініп келген аймаққа жанашырлық танытса игі. Ақбөпе Таңырберген, Имабек Нұрғалиев, Еуразия бірінші арнасы. Барселона командасының шабуылшысы Испанияның рекордын орнатты. Ла Лиганың кезекті турында каталондық құрама сырт алаңда Гранада командасымен кездесіп 1-2 есебімен жеңіліс тапты. Алайда осы ойын Ламин Ямал үшін есте қаларлықтай өтті. Себебі Барселонаның жартылай қорғаушысы қарсыластарының қақпасынан саңылау тауып, Испания біріншілігінде гол соққан ең жас ойыншы атанды. Оның жасы небәрі 16 екен. Осылайша ойыншы 2012 жылы Малага мен Селта арасындағы матчта гол соққан Фабрис Олингтің жетістігін жаңартты. Айта кетейін, Ямал осы маусымда командасы үшін 9 ойын өткізген, тіпті Чемпиондар Лигасында да өнер көрсетіп үлгерді. Сондай-ақ Испания құрамасына шақырту алып, Грекияға қарсы кездесуде де гол соққан болатын. Байрақтар қайта оралады. Енді UFC-дегі қазақстандық файтерлер октагонға мемлекеттік тумен шыға алады. 2022 жылы аралас жекпе-жекке мемлекеттік рәміздермен шығуға тыйым салынған болатын. Бұл ереже қайтадан алынып тасталды. Енді спортшыларымыз айқас алаңында өз байрағын жамылып та, желбіретіп те жүре береді. Бұл туралы промоушн президенті Дана Уайт баспасөз жиынында мәлімдеді. Жыр болған соңғы қоңырау уақыты өзгертілді. Енді бұрынғыша 25 мамыр күні соғылады. Оқу ағарту министрлігі 2023-2024-тегі оқу жылының ұзақтығы мен каникул кезеңдерін бекітті. Сонымен оқушылар 1-ші 90-нан кейін 7 күн, 2-ші 90-нан соң 10 күн демалады. Ал 3-ші 90-нан кейінгі көктемгі демалыс 11 күнге созылмақ. 25 мамырда қорытынды шығарылып, оқу жылы аяқталады деді ведомство өкілдері. Еске сала кетейін, биыл елімізде оқу жылының ұзақтығы 34 апта, өткен жылы оқушылар 1-ші маусымға дейін оқып, 36 апта білім алған болатын. Бүгінге осы. Арнамыздан алыстап, ақпараттардан қалысқап жүрмеңіздер. Қазір көреміз бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Дидарласқанша.